Мен қазір отырған балалар суретке түсіріп алайын, сендерге бал қою үшін, е? Аха. Сабақтың басында бір рет түсірем, және сабақтың аяғында бір рет түсірем, е? Ата басында кіріп, аяғы шық кету мүмкін. Мен видеом таки қосылмады. Енді өткен сабақта біз өттік осы графика редакторы туралы түсінікті, е? Естіп ме мен тұрсын? Осы тақырыпты өттік. Енді бүгінгі өтетін тақырыпымыз осы графикалық кескіндермен қандай программалар көбінесе жұмыс жасайды. Енді біз олардың түрлерін бөлінуін айттық, е? Қандай ғана дедік кескіндерде? Жана нелер векторлык растрлык. Векторлык растрлык 3D. Растрлык. Растрлык векторлык 3D бар үшөлчөмдө. Фракталдык. Растрлык, я. Энди бүгүнкү сабакта өтөтүнбүз. Осы векторлык, растрлык графикалар мен кандай программалар жумуш жасайтындыгын бүгүнкү сабакта өтөмүз. Жана 3D программалар, алар менен 3D Max деген программалар бар. Ал жалпы бүгүн өтөтүнбүз биз эки түрлү жанагы кескин мен векторлык жана графикалык кескиндер мен кандай программалар жумуш жасайт экен сону өтөмүз. Энди сабак барысында біз осы программалармен жұмыс жасауымыз қажет болған. Ал енді қазір онлайн болғандықтан мен үй тапсырмасын смартфонда бар программалармен жұмыс жасауды үй тапсырмасына беремін. Бірақ енді өтеміз біз осы түсінік болу үшін осы программалар жайлы. Ал артынан мен үй жұмысын сендерге берген кезде басқа видео түсіріп жіберемін, қалай ол программа смартфонда жұмыс жасау керектігін. Енді қазір бірінші растрлық графикалық редакторлармен жұмыс жасайтын программалар туралы өтеміз. Қазір мен видео қосам, сенде дауысы шықты, шықпады деп айтасыңдар, иә? Векторлықты қосам. Сәлем достар, осы сабақ. Шығып тұр. Аға, жақсы, енді тыңдаймыз мұқият. Осы бойынша қазір тапсырма орындаймыз себебі. Сізді сіздермен бүгінгі таңда танымал векторлық графикамен жұмыс істеуге арналған бағдарламаларға, яғни векторлық редакторларға қысқаша шолу жасаймыз. Бұл бағдарламалар векторлық кескіндермен жұмыс істеуге көзделген. Бүгінгі ең танымал векторлық редакторлар Corel Draw, Adobe. Дауыс шықпай қалды, апай. Бәрінде ма? Иә. Неге екен? Қайтадан көрейік. Шығып тұр ма? Иә, шығып тұр. Өзі шықпай қалатын болу керек, е, ортасына келген. Сендер шықпай қалатындар, мен өзім оны дауыстап айта беремін, е? Тұрған жоқ. Қазір енді видео бойынша векторлық графикамен көбінесе қандай программалар жұмыс жасайтындығы туралы айтылады. Мен дауысым естіліп тұр ғой, иә? Айтылады. Мысалы, ең танымал вектор редактор бұл Corel Draw программасы. Бұл сіздер бұлмен жұмыс жасадық қой, есіме түсіп отыр. Ана компьютер технология. Бұл және сонымен қатар векторлық графикамен жұмыс жасайтын Adobe Illustrator деген программа екен. Inkscape. Бұл да бізге таныс программа. Әлі шықпайды ма дауысы? Жоқ. Ендеше, Corel Draw бұл канадалық Corel корпорациясының өнімі. Мысалға біз Windows-ты,
Офисті Microsoft компаниясының өнімі деп айтамыз ғой. Сол сияқты Corel Draw деген программа Corel корпорациясының өнімі болып табылады. Бұл яғни қандай кескіндерді әзірлейді? Плакаттар. Яғни, яғни жарнама өнімдері, плакаттар, үндеу парақтары, күнтізбелер, визиткалар, иә? Яғни осында бұның барлығы бізге танысымен сабақ барысында тағы да айтқан болатын, иә, осы туралы. Ары қарай. Ал енді Adobe Illustrator программасы. Бұл Adobe жаңа Corel корпорациясы фирмасы. Ал енді қазіргі ал Adobe Illustrator-да Adobe Systems деген фирманың өнімі екен. Бұл жерден Adobe Photoshop-ты да мысал осы фирманың өнімі болып табылады. Бір ерекшелігі осы программалардың қастарында өзінің фирмаларының атауы бірге жүреді. Яғни Adobe Illustrator арқылы кез келген жаңағы көлемі, сапасы жақсы, көлемі үлкен суреттермен жұмыс жасауға болады. Ол мысалы сканерленген кескіндер, фотолар, сонымен қатар растрлық кескіндер, яғни векторлық кескінмен жұмыс жасай отырып, ол тағы да растрлық кескіндермен де жұмыс жасай береді екен. Бұл жерде не айтып жатыр? Мысалы, естілді ме? Иә. Болды, тыңдай беріңдер. Папай, қатты дұрыс естілмей тұр, тоқтап тұр. Естілмей жатыр ма? Иә. Мынау көрсетіп жатырған Adobe Illustrator. Енді Corel Draw, Inkscape біз көрдік қой. Енді мынау Adobe Illustrator-ды сендерге түсінік болу үшін осы видеосын көрсетіп жатырмыз. Adobe Illustrator бұл 3D суреттермен, кескіндермен де жұмыс жасауға арналған программа болып табылады. Adobe Illustrator кез келген растрлық кескіндерді жаңа векторлық кескіндерге айналдырып жұмыс жасай алатын программа болып табылады. Қазір дауыс шықса айтыңдар, иә, дауыс шықты деп. Мысалға жаңағы мына жерде қарап отырсақ, қыздар естіліп тұр ма мен дауысым? Естіліп тұр. Мына жерде мысалы қарап отырсақ, бір түсіріп алған сурет емес, иә, өзі барлық сызықтардың көмегімен барлығын салып шықты, иә, өзі қолданушы. Тура сол сияқты, бұл себебі векторлық графика. Өткен сабақта мен айтқам, векторлық графиканың негізгі элементі бұл сызықтар деп. Ал растрлықтық қайсы дедік негізгі элементі? Пикселдер деп айтамыз дедік. Яғни растрлық пен векторлықтың ерекшелігі осында. Тағы да бір ретінде айтып отырым. Растрлық ол пикселдер, ол арнайы суреттерден түсіріп алған сурет, фотоаппаратқа, иә, соларды жатқызуға болады. Ал векторлық өзіміз қолдан, осылай мысалға қолданушы керекті объектілерді қолдан сызып алу. Яғни ол векторлыққа жатады. Бір жануардың суретін салып алу, иә, осы программалар арқылы. Бұл векторлық графикаға жатады екен. Яғни Inkscape программасында біз логотип жасадық қой, деймін, иә? Қыздар, дауыс естіліп тұр ма? Иә. Аха. Inkscape программасын жұмыс жасадық қой. Сол кезде біз жаңағы әріптер текстке мәтінді бұру, сондай жұмыстар жасадық, иә? Иә, жасағанбыз, иә. Сол сияқты ол жерде логотиптерді, презентациялар, техникалық иллюстрациялар, жоғары сапалы баспаға шығаратын кескіндерді жасауға болады. Ал енді бұл тағы бір ерекшелігі, мысалы Corel Draw, Photoshop программаларын біз арнайы лицензиямен сатып алады екенбіз, оны жұмыс жасау
үшін. Біз енді өткенде жұмыс жасағанда бізге 30 күнге тегін жұмыс жасауға мүмкіндік берді. Сол кезде біз CorelDraw-мен жасадық, жұмысты. Ал Inkscape бұл өздеріңе сақтап аласыңдар, бұл қанша уақыт пока өздерің өшіргенше бұл тегін тұратын, тегін жазылатын программа болып табылады екен. Inkscape деген. Ешқандай лицензияның қажеті жоқ бұған. Ал әйтпесе барлық программаларға лицензиялар керек. Бұл жерде видео естілмеді ме дауыс соге? Яғни мен жаңа айтып отырған Inkscape бойынша ақпаратты айтып өттім. Енді осы Inkscape бойынша қазір біз тапсырмалар орындайық. Экран көрініп тұр ғой сіздерге? Иә. Мәтініне тағы бір тоқталып өтетін болсақ. Векторлы графикаға жататындар CorelDraw, Adobe Illustrator, Inkscape программасы. Осыны дәптерлеріне кейін керек болса, әрине, көшіріп алуға болады. Векторлы графика редакторын CorelDraw бұл Канадалық Corel корпорациясымен құрылған. Жаңа бұны айтып өткеме. CorelDraw программасы ол бірнеше программалардың қосындысынан тұрады. Соның ішіндегі ең танымал, ең жиі қолданылатындар ол PhotoPaint, Corel және CorelRAW құралдары екен. CorelDraw бұл Corel PhotoPaint мысалға CorelDraw-ға арнайы бір растерлы графика негізетін болса, ол автоматтарды Corel PhotoPaint программасы іске қосылып, сол программа жұмыс жасай бастайды екен. Ал флеш анимациялар құру үшін CorelRAW мысалға осында құралдарды бірнеше программалардың құралынан біріккен программа болып табылады. Біз қай уақытта векторлық пен растерлықтың қосындысын көреміз? Біз тойға барғанда не көреміз көбінесе? Ау? Баннерді көреміз, иә? Баннер көрген кезде, мысалы, арт жағында оюлар тұрады, сосын кейін жанында бір фигуралар тұрады, иә, бір-бірімен үйлесімді иллюстрациялар, жазулар тұрады. Сосын жаңағы той болып жатқан адамның суреті тұрады, иә, мысалға. Той болып жатқан адамның мысалға. Яғни, осы жерде біз байқайтынымыз растерлық пен векторлықтың қосындысын байқаймыз. Бұл баннерлер көбінесе CorelDraw программасымен жасалады, және артындағы кескіндер, иллюстрациялар бұл векторлы графиканың көмегімен жасалады, ал адамның суреті тұрса, ол фотоаппаратқа түсірілген сурет қой, ол растерлық графика болып табылады. Яғни, екеуінің қосындысын CorelDraw бірге жұмыс жасай береді екен. Яғни, CorelDraw растерлықпен және векторлықпен бірге жұмыс жасай алатын программа болып табылады. Ары қарай, Adobe Illustrator, Adobe Systems, міне, еске сақтайық, фирмасының өнімі болып табылады. Adobe Illustrator туралы айтып жатырмын да. Және Inkscape бұл міне тегін программа болып табылады. Жаңа мен айтып отырғаным тегін программа болып табылады. Түсінікті ме? Осы туралы мағыл сұрақ бар ма? Ендеше қазір жаттығулар орындаймыз. Жаттығу. Мына жерде дұрыс не бұрыс екенін айтуымыз керек. Adobe Illustrator растерлы графикалық редактор. Иә. Дұрыс. Біз жаңа ғана не туралы өттік? Растерлық емес, біз векторлық, иә? Векторлық. Аха, яғни мына ұғым бұрыс болып табылады, иә? Бұрыс болып табылады. CorelDraw вектор редакторының файлдардың векторлық және растерлық форматтарын қолдайды. Дұрыс. Дұрыс, иә? Жаңа біз баннермен мысалы келтірдім мен. Сканерленген фотосуретті векторлық кескін етіп қайта жасауға болмайды. Дұрыс. Дұрыс, иә, жаңа Adobe Illustrator уақытында кезінде айттық оны біз. Векторлы графика жасауға арналған қосымшалар дизайн және жарнама саласында кеңінен қолданылады. Дұрыс, апай? Дұрыс, иә. Яғни біз көшедегі билбордтарды көреміз, иә, жарнамалар ретінде. Сол жердегі ол мысалға көбінесе осы Corel программасымен жасалады, ол векторлы графика. Графикалық редактор Inkscape тегін болып табылады. Дұрыс. Тексерейік. Ой, бұл қайсысыға деп оқыды. Мынау екен. Сканерленген фотосуреттер векторлық кескін. Сканерленген дегеніміз бұл жерде жаңағы растерлы графиканы сканерлеп аламыз да оны оған бір
жанагы векторлык графиканын элементтерин колдонбойбуз, тек кыйып алып коюуга болот. Жана баннерлер. Иә. Сонун жасап, сонун жасап. Так, келеси жаттыгууду орундайбыз. Келеси жаттыгууду орундайбыз. Мына жерде биринчи сөйлөмдү курабыз, окуйбуз да, мына варианттар боюнча сакестендиребиз. Биринчиси. Coral Draw жыйынтыгынын курамына растрлык кескиндерге өңдөөгө арналган Coral кайсы мында? Фотопайнт жазат экен. Жаксы. Coral Draw немесе Adobe Illustrator редакторунун белгилүү тегин аналогу. Тегин дедик. Кайсы тегин? Inkscape тегин. Графика редактор Adobe Illustrator фирмасы менен азырланган. Adobe Systems. Дұрыс. Енді әрине бір ғана вариант қалды. Бұл Rave. Rave Flash анимациялар дүние және ол мына жерде тағы да біреусі жазып тұр екен. Тексерсек, барлығы дұрыс. Енді осыған байланысты тест орындаймыз. Графика редакторының қайсы векторлық емес? Adobe қайсы екен? Adobe Photoshop, иә? Біз себебі жаңа сабақ барысында Adobe Illustrator, Inkscape, Coral Draw туралы айттық, ал Photoshop туралы айтқан жоқпыз, иә? Яғни бұл растрлық редакторға жатады. Келесі, дұрыс жауап. Келесі, танымал тегін векторлық редактор қайсы? Inkscape. Тегін, аха, Inkscape болып табылады екен. Жақсы. Ары қарай, графикалық қарапайымдыларға не жатады? Қайсы қарапайымдыларға жатады? Сұрақтар, балжан. Фатима, иә. Енді ең қарапайым графикалық қарапайымдарға бұлар тік бұрыштар, жаңа мәтінде мен айтпай кеттім бе? Тік бұрыштар, сопақша шеңберлер, спиральдар, көп бұрыштар. Біз оны сабақта айтқансыз. Сабақ кезінде. Енді жауап бермейсіңдер, сабақ кезінде айтсақ. Дұрыс нұсқасын таңдаңыз. Графикалық редактор Adobe Illustrator қай фирмамен әзірленген? Coral Systems. Adobe Systems. Енді Adobe Systems деп белгілеймін, бірақ программа өзі неге екен Adobe Photoshop деп қабылдап тұр. Міне, дұрыс емес дейді. Негізі қазір қайта айналып келеміз сол сұраққа, иә? Ол жерде программа өзі қате шығарып тұр. Себебі негізінде Adobe Systems. Растрлық кескіндерді өңдеуге арналған қай бағдарламалар Coral Draw жиынтығының құрамына кіреді? Coral Paint пен Coral Rave. Жақсы, дұрыс жауап бердік. Енді біреуісі дұрыс емес болып қалды ғой жаңағы, иә? Тестті қайта көрейік. Мынауымыз дұрыс. Мынау жауап дұрыс, тігіп тұрып дұрыс. Мынау Photoshop деп қабылдап тұр. Ал негізі Adobe Systems болу керек. Иә? Фирмасының атауы Adobe Systems. Adobe Photoshop ол өзі жеке программа болып табылады. Енді артынан YouTube каналдан Жансугуров онлайн жаңағы уроки преподавателя деген канал бар. Содан қайтан көресіңдер осы видеоны. Сол кезде мына сөздік бойынша жазып алыңдар. Жақсы ма, дәптерге? Жарайды. Сөздікті жазып аламыз. Ары қарай енді келесі біздің өтетініміз бұл растрлық графика болып табылады. Міне, растрлық графиканың видеосын қазір көрейік, қай жерге дейін дауыс шығады екен. Дауыс шықпайтын жерін мен өзім маған айтасыңдар, жақсы ма? Дауыс шықпады қай деп. Дауыс шығып тұр ма? Тұр апай. Аха, шықпай қалған кезін айтыңдар, мен ары қарай өзім түсіндіремін. Шықпай қалды. Шықпай тұр ма? Аха. Қазір.
Мынау растрлык суретті көрсетіп жатыр, я? Мынау қазір жақындатып көрсеткен кезде пикселдер анықталды, я? Аха. Міне. Яғни пикселдерін көрсетіп жатыр, әрқайсысы пикселдер. Құлақ кішкентай пикселдерін тұрады. Бұл жаңағы растрлықпен айналысатын ең танымал программалардың бірі, бұл Adobe Photoshop болып табылады. Одан кейінгісі Corel Photo Paint екен. Естіліп тұрған жоқ па дауыс сендерге видеоның? Естіліп тұр. Ой, жақсы дауыс. Мен дауысым ба, жақсы. Және тағы да бір программа Paint Shop Pro екен. Picasso. Paint, мынау бізге таныс программа, я? Бұны біз мектеп кезінде көрген болатымыз. Яғни, Paint жалпы ең қарапайым графикалық, растрлық графикамен айналысатын программа болып табылады. Ол жерде тек қана суреттерді қиып алу, және бір көлемін кішірейту деген сияқты қарапайым әдістермен растрлық графика кескіндерді өзгертуге болады Paint арқылы. Бұл Microsoft компаниясының стандартты программасы болып табылады. Бұны біз арнай орнатпаймыз. Бұл өзі қай жерде? Компьютерде? Компьютерде. Аха, дұрыс. Тағы да бір өзі, бұл Paint.net деген программа екен. Апай, бұл программалар телефонға жазыла ма? Бұл программа телефонға жазылады, бірақ та мен оларды ашып көрдім. Бұлар жұмыс жасауы кішкене басқаша. Басқаша болғанда, қалай айтсам екен, аяғынан дейін дұрыс құрылмаған программа. Ортасынан келеді, басқа функциялар орындалмай қалады. Сол үшін аяғына дейін бір құрылатын программа мен көрдім. Векторлық программа. Яғни осы векторлық программада мен тапсырма беремін. Осы аптада. Келесі аптаға өткізетіндеріңе. Негіз осы апта болу керек, бірақ оны енді келесі аптаға дейін өткізге уақыт бар. Сосын, мен оны видео бөлек смартфон арқылы жасауды түсіріп жіберемін. Сол арқылы маған сендер WhatsApp-қа жібересіңдер, жарай ма? Ары қарай. Енді мына жерде қазір Photoshop қалай жұмыс жасайтындығын көрсетеді. Бұл қазір таңда ең кең таралған жаңа қуатты дейміз, ол мощный, иә, растрлық графикамен жұмыс жасайтын программа болып табылады. Мынау бір сызықтардан құрап алған жоқ, иә, фотомен фото суретке түсірілген сурет, және қазір фонын қояды, ол да мысалға дайын сурет, яғни растрлық графикалар барлығы, кескіндер. Енді жаңағы біз документ Word-ты сақтаған кезде оның кеңейтілімі форматы doc деп айттық, иә? Презентацияны сақтаған кезде PPT-X деп айттық. Excel сақтаған кезде қандай форматты қолдандық? Расширение, кеңейтілім, Excel деген, иә, мысалға. Ал суретте қандай формат болады суретте? Видеода мысалға, музыкада қандай форматтар болады? Айтып еді қой сабақ кезінде. Мысалға, өлеңде, өлеңдерде көбінесе MP3 болады, MP3 форматты болады. Ал видеоларда, балар шулдамасын, ал видеоларда MP4, AV деген кеңейтілімдер болады. Суреттерде қандай болады? Суреттерде PNG. Алдында PNG суреттер қолданып еді қой анимация құрған кезде, естеріңде ме? Иә. PNG, яғни суреттегі форматтар болады. JPEG суреттегі форматтар болады. BMP суретті форматы болады. Яғни тура солай мына Corel Draw-ында өзінің форматы болады. Ол PSD деп аталады екен. Қазір мен осы жазылуын көрсетемін сіздерге. Или ол қазір мәтінде бар, мәтіннен көреміз.
Тағы да бір растырлы редактордың ерекшелігі. Видеоны да шыққан жоқ қой әлі, иә? Жарайды, онда айтып өтейін. Растырлы графиканың осы фотошоптың негізгі ерекшелігінің бірі, мысалға сурет бұлыңғыр болып түссе, оны нақты жаңағы нақтылай алады екен. Яғни арнайы эффектілердің көмегімен, мысалға сендердің өздерің әртүрлі программалар бар ғой, суреттеріңді нақты әдемілеп жасап береді, не мысалға фотошоп, ой, не де, смартфонда. Сол сияқты бұл аха бір бұлыңғыр сурет болса, фотошопта оны жаңағы жақсылап бұлыңғырлығын кетіріп, өңдеп бере алады екен. Мынау көрсетіп атқан суретшінің осы фотошоп программасы болсын, тағы да басқа программалар кезінде сурет салу үшін арнайы сурет салу үшін емес, жаңағы растырлы графикамен жұмыс жасау үшін осындай құралдарды қажет етеді екен. Қарапайым элементтер ғой енді. Мынау енді кәдімгі фотошопта қолданылатын құралдарымыз, иә? Енді осы растырлы графикада ең негізгі элементі ол қабаттар екен. Мысалға, қабаттар қай уақытта мынау бөлек бір сурет болса, оның арт жағындағы фоны бөлек бір сурет болса, мына талдар бөлек бір сурет болса, онда бірнеше сурет бірнеше қабаттан тұрады деген сөз. Мына кескінмен мысалға бір екінші кескінмен жұмыс жасап жатқан кезде қалған кескіндер бір-біріне кедергі жасамайды және оған ешқандай эффектілер қолданбайды. Тек қана мынаған ғана эффект қолданады. Иә? Не болмаса артқы жағындағы фонға бір эффектілер қолданса, барлық сурет өзгеріп кетпейді, тек сол қабатқа ғана өзгерту енгізіледі. Яғни ерекшелігі, тағы бір ерекшелігі бұл қабаттармен жұмыс жасай алуы. Міне қабаттар мысалға. Міне қабаттар көрдіңіз бе? Мынау бір қабат мысалға, иә? Мынау бір қабат, тағы да бір қабат. Мынау астындағы тарелкесі бір қабат. Яғни бірнеше суреттер, мынау түсіріп қоя салған сурет емес, әр түрлі суреттердің бір-бірімен қосындысы. Яғни мында 1, 2, 3, 4 қабаттан тұратын сурет болып табылады. Міне, мұнда жеке-жеке редакциялауға болады. Жаңа мен айтып отырған басқа бөлікке тимей, тек бір ғана бөлікпен жұмыс жасайды. Видео бойынша кішкене түсінікті, иә, растырлы графика. Иә. Ендеше, жаңағыдай осы растырлы графикаға байланысты тапсырма орындайық. Бірінші жаттығу. Мәтінін тағы да бір қарап өтейік. Егер де өздеріңе кейін видеодан көріп бір мәлімет алғыларың келсе, осы жерден көре берулеріңе болады. Adobe Photoshop жаңағы. Міне, PSD формат деген осы мен жаңа айтқан. PSD форматта сақталады. Adobe Photoshop эффектілер мен көптеген мүмкіндіктердің көмегімен суреттер салып, дайын кескіндерді, фотосуреттерді мысалы өңдей алады екен. Ары қарай мынау қарапайым құралдары болса, растырлы графиканың құралдары жаңа айтып отырған туралау, ерекшелеу, қию деген функциялардан тұрады екен құралдарын. Қабаттар үлкен кескінмен жұмыс деген кезде қолайлы, оларды фотомонтаж жасаған кезде ыңғайлы, иә? Қабаттардың көмегімен жеке-жеке редакциялауға болады. Енді түсінікті болса, онда жаттығу орындайық. Суреттер мен фотосуреттер растырлық редакторда пикселдерден тұрады. Дұрыс па? Дұрыс. Adobe Photoshop растырлық редакторында бұлыңғыр суреттер түзету мүмкін емес. Бұрыс, апай. Бұрыс. Бұрыс, иә, мүмкін деп айттық.
Adobe Photoshop кескіндерді редакциялаудың әлемдегі ең танымал құралдарының бірі. Дұрыс. Adobe Photoshop графикалық редакторы файлының форматы BMP болып табылады. Жоқ. Қайсы еді? PC деме? PC болып табылады. Microsoft Paint, MS Windows-тың құрамына кіретін растерлі графикалық редактор. Жоқ. Қайсы дұрыс? Дұрыс. Жаңа біз айтты қой, ол Windows-та болады. Біз оны арнайы орнатпаймыз дедік. Тексерейік. Барлық жауабы дұрыс. Келесі жаттығуды орындайық. Жаңағыдай сәйкестендіру. Adobe Photoshop редакторы файлдардың форматы болып табылады. Қайсысы? PSD дедік. Бұл бірнеше тапсырманың орындалуы сол ақпаратты қамтып тұр. Ол біздің есімізде қалу үшін бірінші жаттығу, екінші жаттығу тестте де осы ақпаратта кездеседі. Растер редакторларда кескіндердің ең кіші өлшем бірлігі қайсы? Пиксель. Растерлі графикалық редактор Windows стандарт қосымшаларын топтамасына кіреді. Microsoft Paint. Үлкен кескіндермен жұмыс істеген кезде фотомонтажда жеке фрагменттерді кескіндеу үшін не қолданады? Қабаттар. Енді яғни PaintNet не екен? Тегін растерлік және фотосуреттерге жұмыс істеуге арналған. Жаңа векторлық пен Inkscape болса, ал растерлық пен онда PaintNet тегін графикалық редактор болып табылады деген. Жақсы. Енді тест орындап жүрейік. Бүгінде графикалық редакторын қайсы ең танымал болып табылады? Adobe Photoshop. Жақсы. Келесі сұрақ. Adobe Photoshop редакторының қай құрал кескіндердің және фрагменттерімен жұмыс үшін қолданылады? Қабаттар. Фрагменттерін жұмыс үшіне қабаттар. Келесі. Растерлі графика редакторының қайсысында қарапайым сурет жасау үшін, жазбалар қосу үшін тағы басқа мүмкін? Қарапайым суреттер үшін жазбалар. Microsoft Paint па? Microsoft Paint екен. Жақсы. Жаңа айттық қой, қарапайым деп. Графика редакторының қайсысы Windows-тың стандарт қосымшаларын топтамасына кіреді? Microsoft Paint. Жақсы. Келесі сұрақ. Графика редакторының қайсы растерлік емес? PaintNet. Adobe Illustrator деп тұрасыз ба? Adobe. Кім жауап беріп отыр? Мен апай. Анель ғой деймін. Жақсы. PaintNet-ті айттық қой біз. Тегін растерлік графика. Иә, тегін. Бұл жерде тек қана растерлік графика емес, бұл Adobe Illustrator. Аяқтау. Жақсы, біз барлық сұраққа дұрыс жауап бердік. Енді сөздікті дәптерге жазып аламыз, иә, артынан. Енді не болмаса скриншотта басыңдар болады дәл осы жерде. Енді мен ашып қоймаппын мында. Қазір уақыт болса, ашайын. Ашып. Уақыт бар ғой демәлі. Не, үй тапсырмасыз. Үй тапсырмасыны сіздер мына интернет, Play Market-те, App Store-да создать логотип, Logo Maker деген программа бар. Иә, мынау. Осы программа арқылы сіздер логотип жасап жібересіздер. Бұл векторлық программа. Бағыттары қандай? Спорт, білім, денсаулық, компьютерлік технология. Ал келесі сабақта тағы да бір тақырып болады, сол кезде ол растерлік графикамен жұмыс жасаймыз. Сіздерге ыңғайлы болсын деп, мен Play Market-тан осы программаны алдым. Ал жалпы біз жаңағы өткен программа бойынша жұмыс істеуіміз керек еді. Лого дизайнерді мен видео сабақ түсіріп, өздеріңе жіберемін почтаға. Бұл түсіндіріп қалай жұмыс жасау керек екенін жіберемін. Және графикалық редактордың төменгі жағына өз тобыңызды, жаңа кескін жібересіз ғой маған, өз тобыңызды, аты жөніңізді JPEG форматта сақтап, почтаға не болмаса WhatsApp-қа жібересіздер. Енді логотип құрудағы негізгі бағыт спорт, білім, денсаулық, компьютерлік технология. Осыларды негізгі осы төрт түрлі логотип жасап жібересіздер. Тағы да сабақ, тағы да түсіндіріп өтеміз. Апай, сонда осы екінші тапсырма ғой? Екінші тапсырма, иә.
Бұл тапсырма. Келесі аптаның дүйсенбісінде, наверное, жібересіздер. Мен қазір қатысып отырғандарды суретке түсіріп алайын. Баға қою үшін. 13 бала қатысып отыр ғой деймін. Жалпы 12. 12 ма? Не, мен 13 екен ғой. Бізбен 13. Аха. Жоқ, арай апай. Аха, үй тапсырмасын мен тағы да бір рет видеоролик қып, өздеріңіздің почталарын, WhatsApp-тарыңызға жіберемін. Ал бүгінгі сабақ түсінікті болды ма сіздерге? Иә, түсінікті болды. Тағы да сұрақ туындап жатса, онда маған қойсаңыздар болады. WhatsApp-тан не болмаса, қазір бізде уақыт уже аяқталып қалды ғой деме. Маған сұрақтарыңызды кейін қойсаңыздар болады, иә? Жақсы, сау болыңыздар. Сау болыңыздар.